Қайырлы күн, құрметті бизнес әріптестер, қайырлы күн, құрметті менің ютубтағы оқырмандарым! Сіздерменен мен бүгін тағы да жүздесіп отырғаныма өте қатты қуаныштымын. Біз видеоролигімізді әрі қарай түсіруді жалғастыратын боламыз. Менің бүгінгі таңдауым түскен өнім әйелдердің денсаулығына қатысты және қыз келіншектеріміздің денсаулығына арналған керемет өнім — Супер Селен өнімі. Бұл өнім не үшін қажет және қандай ауруларға ем деген тақырыпта біз әңгіме өрбітетін боламыз. Бұл аурудың, бұл өнімнің емдейтін ең бірінші ауруы — климакс ауруына бірден бір ем. Климакс ауруында әйелдеріміздің денсаулығы, яғни организмі әртүрлі күйге ұшырайды. Сол күйді өзінің қалпында ұстап тұруға өте жақсы көмектеседі. Және сонымен қатар климакстың не, менструальный циклдың кезінде өте керемет көмектеседі. Менструальный циклдың уақытынан кешігуі, жаңағы келмей қалуы, болмаса сол жатыр мойнының ісігі, барлық әйел затының қандай диагнозы бар денсаулығында, сол диагноздардың барлығына өте жақсы көмектеседі. Бұны бар болғаны күніне екі мезгілден үш капсуладан азанда және кешке ішіп отырсаңыз, сіз өз денсаулығыңызды өзіңіздің қолыңызда ұстап отырасыз. Сонымен қатар бұл өнім біздің организмімізге сұлулық гормонын бөледі екен, иә. Біз бұл өнімді ішіп жүретін болсақ, жүзіңізден нұрланып, әдемі болып, керемет көңіл күйде жүресіз. Сұлу болғаннан кейін, көңіліңіз тыныш болғаннан кейін сізде барлығы, яғни сыртқы комплекстерімізді жоюға өте керемет көмектеседі екен. Менің өзімде бұл өнімнен нәтиже болды. Менде сол менструальный циклым келетін кезінде өте көп мөлшерде келетін, өте көп мөлшерде келетін. Соны, осы өнімді ішіп, мен өзінің нормасына, кәдімгі ай сайынғы өзінің нормасына түсіріп алдым. Бұл, яғни женский өзгеріске ұшыраған нені, жатыр мойнын өте керемет реттейді. Денсаулықтарыңызды күтіңіздер, әр кезде сұлу болыңыздар. Құрметті ханымдар мен мырзалар, менің бүгінгі берген ақпаратым сіздерге ұнады деген ойдамын. Егер ұнаса, көңілдеріңізден шықса, тіркеліп, коммент, пікір қалдырып кетіңіздер. Келесі видеомда жүздескенше сау саламатта болыңыз.